12 жасқа толған балаларға арналған. Рамазан айы, Рамазан айының тарихы бұл ислам дінінде Аллах Тағала бізге парыз еткен парыз амалдардың бірі. Төртінші парыз. Бірінші иман келтіру, ля илаха илляллах Мухаммадур расулуллах кәлима шахадат болатын болса, екінші намаз, намаз оқу болатын болса, үшіншісі осы ораза. Ораза. Яғни исламдағы парыз амалдардың біріне қатарынан саналады. Бұл Рамазан айының парыз болуы қалай болды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мекке дәуірінде қатты қиындықтардан кейін, Меккенің мүшриктері қатты қиындықтар көрсеткеннен кейін Алланың қалауымен Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям басқа жаққа жер аудару керек болды, көшу керек болды. Бұны хиджрет оқиғасы дейді. Бұл хиджрет оқиғасын баршамыз білетін. Абу Бакр радиаллаху анху қасына серіктес жолдасы болып, сапарласы болып бірге шыққандығы. Бұл оқиға 622 жылы, хиджрет санауы бойынша 622 жылы пайғамбарлықтың, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 10 жыл Меккеде тұрғаннан кейін, 10 жылдан кейінгі хиджретті айтады. Хиджрет деп атады. Бұл хиджреттің 622 жылы хиджрет етілгеннен кейін Мадина қаласына Алланың қалауымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хиджрет ету керек болды. Сөйтіп Мадина қаласына барғаннан кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көптеген ғибадатқа байланысты, құлшылыққа байланысты үкім аяттардың түсуі, соның ішінде осы қасиетті, осы Рамазан айына байланысты түскен аяттар. Астаузу билля, Аллах Тағала Құранда баян еткендей: "Я айюхаллазина аману, ей иман келтіргендер, кутиба алейкумус-сиям, сендерге Аллах Тағала парыз етті." Кутиба деген сөз жазылды сендерге, парыз етті. Сиям, яғни оразаны. Кәмә кутиба алаллазина мин қабликум, сендерден ілгергі өткен қауымдарға, өткен үмбеттерге парыз еткен секілді сендерге де парыз болды деген аяттың түсуімен оразаның парыз екендігі білді. Бұл хиджреттің сол екінші жылы, яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мәдинаға барған кезде 2 жылдан кейін 624 жылы парыз болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің өмірінде 9 Рамазан оразасын ұстағандығы жайында хабарлар келеді тарихта. Және де бізде жалпы Рамазанның мақсаты не, Рамазан сөзінің тілдік мағынасы не, Рамазан дегеніміз не, ораза дегеніміз не деген секілді. Рамазан тілдік мағынасы, тілдік ғалымдарымыз бұны қатты ыстық деген мағынаны білдіреді. Күйдіретіндей сондай бір қатты ыстық деген мағынаны білдіреді. Өйткені адамның, біз білеміз, бұл ораза әрине адамның ішіп жеуден және де басқа да бізге адал болған нәрселерден тиятындығы. Және бұл ыстық уақытта болатындығын келтіреді дейді. Ал сауым деген сөз дейді. Сауым деген бұл ораза ұстау немесе тыйылу деген нәрсені білдіреді. Тыйылу. Біз ниет еткенде Алла Тағаланың разылығын қалап, таң атқаннан кешіп батқанға дейін ішіп жеуден және жыныстық қатынастан біз не аламыз? Бір Алланың разылығын қалап оразаны ұстаймыз. Яғни ниетімізде не? Рамазан оразасын, осы Рамазан айының оразасын ұстауға ниет еттім деп, халисан лиллахи тааля деп жаңағы ниетінде, Рамазан оразасында ниетімізде бір Алланың разылығын қалап, басқа осы жерде не бар? Ешқандай да ниет жоқ. Бұл Рамазанның тарихына қарайтын болсақ, бұл Рамазан оразасы секілді басқа бір, яғни бір ешқандай патшаларда, залым патшаларда, ешқандай да бір қауымда болмаған бір құлшылықтың түрі. Себебі Аллах Тағала өзінің құдси хадистерінде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады бұны: "Ас-сияму иннаху ли ва ана аджзи би." Расында ораза мен үшін оның сауабын, оның әжірін, оның сыйлығын мен беремін дейді. Не үшін деген кезде кейбір ғалымдарымыз мынандай бір түсініктеме береді: Рамазан айы секілді құлшылық жоқтың қасы дейді. Жоқ дейді. Себебі біз білеміз, Ферғаун алейхи ланатуллах сондай залым болған, өзін құдаймын деген Ферғаун, Намрут секілді залым патшалар, Хаман, Қарун секілді үлкен залым патшалар, олар сендердің құдайларын қалай істейді дейтін болған, жаңа тура жолда жүретіндерге. Біз оған сәжде етеміз, руку етеміз дейтін болса, онда сәжде еткізіп, руку етқізіп қоятын болған екен. Ал өзінің құдаймын деп жаңа кәлимасын
иман келтірген секілді өзін құдай қып халыққа сондай залымдығымен, иә, патша, үлкен залым патша өзінің халқына сондай залымдықпен өзін құдаймын деп айтқызатын болған. Зекеттерін, дүниемүліктерін тартып алатын болған. Өзінің жаңағы салған ғимаратын, өзінің сарайын тауып еткізіп қоятын болған. Ал бірақ ораза секілді құлшылық болмаған екен. Яғни ешкім білмейді оның ораза ауыз ашып, ауыз бекітіп ашуына байланысты ешқандай не тарихта ондай құлшылық түрі болмаған екен. Бұл тек қана Аллах Тағаламен өзінің құлының арасында болатын құлшылық қана. Мен сіз білмей, мысалы бір шетке барып, ешкім жоқ жерде мысалы ішіп алсаңыз да болады, жеп алсаңыз да болады. Бірақ Аллах Тағала көріп тұр деп ниетіңізде мені Аллах Тағала бақылап тұр. Яғни мұрақаба дейді бұл. Мұрақаба деген құл мен Алланың арасындағы қатынас. Иә, Алланың сіздің көріп тұрғандығын, біліп тұрғандығын, сезіп тұрғандығын, иә, біліп тұрғандығын бәрін білгендіктен сіз осы оразада өзіңізге адал болған судың өзін өзіңізден тосасыз, одан тиясыз. Міне бұл оразаның ерекшелігін айта беретін болсақ, өте көп. Солардың ішінде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сондай бір сүйіншілейтін болған: "Иза жаа Рамазан", мына сендерге міне Рамазан айы келді. Иә, бұл сондай берекелі ай дейді. Бұл сондай берекелі ай. Бұл айда жәннат қақпалары ашылады, тозақ есіктері жабылады. Иә, шайтандар кісенделеді. Иә, бұл кімде-кім бұл айда жетсе ораза ұстасын деген хадисі бар. Омар радиаллаху анхудан мынандай бір сөз келеді. Иә, күнәләрді кешіруші, қош келдің Рамазан айы келген кезде, күнәләрді кешіруші Рамазан айы, шахру Рамазан, иә, қош келдің. Және Құранда жалғыз аты аталған ай, бұл да шахру Рамазан, әллази унзила фихил Құран деп келетін, Бақара сүресінде келетін аят бар. Иә, бұл Рамазан айы, бұл айда Құран түскен ай. Иә, не себепті? Біз ғалымдарымыз мынандай бір сөз айтады. Құранның түсуімен бүкіл нәрсе не? Берекеге, жақсылыққа толды дейді. Иә, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Құран түсті де, пайғамбарлардың ең ұлығы, ең абзалы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям болды. Құран Рамазан айында түсті де, Рамазан айында басқа айлардан ең жақсы, хайырлы ай болды. Құранды әкелуші Жәбірайіл алейхиссалам, иә, Жәбірайіл алейхиссалам үлкен періште. Періштелердің ең ұлығы абзал болды. Не себепті? Құранды әкелуімен. Иә, Құранның Қадір түнінде түсуімен бүкіл түндерден, бүкіл айлардан хайырлы болды. Қай түні? Қадір түні түскендігіне. Міне, Құранға байланысты және де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям соңғы үмбеті Құран түсуімен басқа үмбеттерден ең хайырлы үмбет болды. Міне осы Рамазан айы, бұл шахрул Құран деп айтады ғалымдарымыз. Бұл айды Құран айы, бұл айда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, Жәбірайіл алейхиссалам екеуі, періште екеуі хатымды екі рет Құран хатым еткендігі жайында келтіреді. Иә, имам Абу Ханифа өзіміздің имам мазхабымыздың ғалымы, ол кісі де күндіз бір рет, түнде бір рет хатым ететін болған. Иә, солайша 30 күн бойы 60 рет Құран хатым еткендігі жайында хабарларда, тарихтарда келеді. Иә, бұл Рамазан айы, біз келесі Рамазанға жетеміз бе, жетпейміз бе, Аллаһу тағала уалам, Алла білуші. Бірақ біз осы мүмкіндікті, яғни мүмкіндік айы, осы айда біз 11 ай бойы істеген күнә қателіктерімізді, үлкен де кіші білмеген істеген әрбір ісімізді жуатын, шаятын ай бұл. Иә, кештерде жаңа тарауықта тұруымызбен, күндізде ораза ұстауымызбен, иә, тарауықтың тарихына келетін болсақ, тарауих бұл тілдік мағынасы ирвах, яғни аз ғана демалу деген мағынаны білдіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезінде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі имамдыққа шығып дауыстап намаз оқитын болған. Оның артында сахабалар жайлап келіп сол тарауыққа, намазға үйітін болған. Кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл нәрсе менің үмбетіме парыз немесе уәжіп болып қалады деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шықпай қояды. Я, ифтардан кейін, яғни ауыз ашардан кейін шықпай қояды. Сөйтіп Омар радиаллаху анхуның дәуірінде, кезінде Омар радиаллаху анху халифа болып тұрған кезінде, қараса Рамазан айында қараса әркім ауыз ашардан кейін біреулермен сөйлесіп жатыр, біреу басқаса өзі бір намаз оқып жатыр, біреу бір нәрсе қылып жатыр. Сол кезде Омар радиаллаху анху ойына келеді, Алла тағаланың қалауымен әрине, сіз жәннатпен сүйіншілеген сахабалардың бірі, не деді? Убай ибн Каабты шақырып, ертеңнен бастап, сен 20 рәкат тарауықта оқисың, сен имам боласың, сен хатым етесің деп Убай ибн Каабқа бұйырады. Солайша міне тарауықтың тарихы бізге жетіп келді. Аллах тағала ескен білгендерімізді амал етуімізді нәсіп етсін, амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін, осы Рамазан айында ұстаған оразаларымызды Аллах тағала қабыл етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.